Миыңызға дұрыс команда бере білесіз бе? Бұл ақша техникасын жасау үшін күнде жатардың алдында өзіміздің миымызды дұрыс программалаймыз, өзіміздің миымызға дұрыс команда бере білуіміз керек. Ертеңгі, яғни табысыңыз, сіз нақты, сіз қанша ақша табасыз деген сияқты миымызға программа қоямыз. Мен осындай суммада ертең ақша табамын, табыс табамын деген сияқты өзіңіздің сөзіңізді айтып жатасыз. Бұл жерде сіз ашкөзденіп үлкен сумма айтпай, кішкене суммадан бастайсыз. Ол сумма келе бастаған кезде ол сумманы кішкене өсіріп отырып, осылай жасауға болады. Және де бұл сумманы енді бақылаңыз, сізге қанша күнде келеді. 3 күн аралығында келетін болса, онда сізде энергияңыз жақсы, жоғары, жоғары вибрацияда және де сіздің ақшаға деген установкаларыңыз анау айтқандай жаман емес екенін көрсетеді. Сондықтан да бұл техниканы жасап көріңіз. Маған көмектесті, сізге де көмектеседі деп ойлаймын. Парақшам ұнаса, жазылыңыз, ұнамаса, жазылмай өтіп кете беріңіз.